Армысыз құрметті көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Қайрат Советбекұлы. Қазір көретіндеріңіз. Украина Ресеймен дипломатиялық қарым-қатынасын үзді, екі ел арасындағы қақтығыс өршіп барады. Ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымының әскерлері Ресей мен Украина арасындағы қарулы қақтығысқа жұмылдырылмайды. Бұл жайында Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев мәлімдеді. Ресей мен Украина арасындағы шиеленіс салдарынан еліміздегі доллар бағамы рекордтық деңгейге жетті. Жалпы экономикалық әсері тек қана Қазақстанға емес, жалпы әлемдік экономикаға болатыны. Өтел алым азық-түлік қауіпсіздігіне кер әсерін тигізеді деген сөз шындыққа жанаспайды, ол туралы вице-министр Марат Қарабаев айтты. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев премьер-министр Әлихан Смайыловты қабылдады. Кездесу барысында президентке еліміздің қазіргі әлеуметтік-экономикалық ахуалы жөнінде және Украинадағы оқиғаның кері әсерін төмендету үшін Ұлттық банкпен бірлесіп қабылдаған шаралар туралы баяндалды. Сонымен қатар халықаралық аренадағы соңғы оқиғаларға байланысты экономиканы дамытудың дағдарысқа қарсы жоспарының негізгі қырлары таныстырылды. Мемлекет басшысына қаңтар оқиғасы салдарынан зардап шеккен шағын және орта бизнес субъектілерінің шығынын өтеуге және қираған мемлекеттік нысандарды қайта қалпына келтіруге қатысты жұмыстар жайында мәлімет берілді. Ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілерді субсидиялау жүйесін және кедендік әкімшілендіру ісін жетілдіру мәселелері туралы да айтылды. Ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымының әскерлері Ресей мен Украина арасындағы қарулы қақтығысқа жұмылдырылмайды. Өйткені бұл аймақ ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымы әскерінің іс-қимыл аймағына кірмей. Бұл туралы Сенат кулуарында жоғарғы палата төрағасы Мәулен Әшімбаев мәлімдеді. Спикер қазақстандық әскери қызметкерлер қақтығысқа қатыспайтынына сендірді. Алайда Біріккен Ұлттар ұйымы мандаты аясында шешім қабылданған жағдайда бітімгерлер жіберілуі мүмкін. Ол сонымен қатар шиеленістің нәтижесінде Ресей рублі әлсіреп жатса, ол Қазақстанда теңгенің әлсіреуіне әкелуі мүмкін деді. Жалпы экономикалық әсері тек қана Қазақстанға емес, жалпы әлемдік экономикаға болатыны сөзсіз. Әлемдік экономикаға әсері болады, соның ішінде әрине Қазақстанға да өз әсерін тигізеді. Өйткені біздің Ресеймен қарым-қатынасымызды деңгейін білесіздер. Спикердің айтуынша, жағдайдың ушыққанына қарамастан, оны бейбіт жолмен келіссөздер арқылы шешу қажет. Сенат төрағасы келіссөздер барысында барлық қатысушы тараптардың мүдделері ескерілуі тиіс деп атап өтті. Енді Ресей де, Украина да біз үшін өте жақын мемлекеттер екенін білесіздер. Енді Ресей біздің ең ірі экономикалық сауда және экономикалық серіктестеріміздің бірі, Украинада бізге өте жақын мемлекеттердің бірі, сондықтан осы жағдай бейбіт жолмен, келіссөздер жолмен шешіледі деп сенеміз. Әлі де дипломатия үшін кеш емес. Украина Ресеймен дипломатиялық қарым-қатынасын үзді. Бұл туралы Владимир Зеленский Киевте өткізген баспасөз мәслихатында мәлімдеді. Украина аумағында әскери жағдай жарияланып, халық эвакуацияланып жатыр. Қазір екі ел арасында қақтығыс өршіп барады. Осыған байланысты Владимир Зеленский барлық қабілетті азаматтарды жерін қорғауға шақырды. Толығырақ Аяулым Көлжігіттің материалында. Бүгін Ресей Федерациясы Украинада арнайы әскери операциясын бастады. Таңертеңнен дабыл даусымен оянған украиндықтар өртенген нысандар мен оқ снарядтары ұшқан видеоларды әлеуметтік желіде таратуда. Бұған дейін Владимир Путин халыққа жасаған үндеуінде нақты шешім қабылдағанын мәлімдеген еді. Обстоятельства требуют от нас решительных и незамедлительных действий. Жағдай қандайда бір шешім қабылдауды және жедел әрекет етуді талап етті. Донбас халық республикалары Ресейден көмек сұрап жүгінді. Осыған байланысты Біріккен Ұлттар ұйымы жарғысының 51-ші бабына сәйкес Федерация кеңесінің санкциясымен Донецк халық республикасы және Луганск халық республикасымен достық және өзара көмек туралы келісімдерді орындау үшін мен арнайы әскери операция бастау туралы шешім қабылдадым. Қазір Ресей мен Украина арасында соғыс өршіп барады. Осыған байланысты Владимир Зеленский баспасөз мәслихатында Ресей мен дипломатиялық қарым-қатынасты үзгенін мәлімдеді. Өз сөзінде ол халқын жараланғандар үшін қан доноры болуға шақырды. Сондай-ақ қабілетті азаматтардың барлығын отанын қорғауға атсалысуға үндеп, қажет қару-жарақ беретінін баса айтты. Украина қорғанып жатыр және өз бостандығын бермейді. Украиналықтар үшін тәуелсіздік ең жоғарғы құндылық.
Әлеуметтік желіде тараған бұл видеода Украинада әскери техника мен снарядтар жарылып жатыр. Бірқатар ақпарат құралдарының мәлімдеуінше салдарынан қарапайым халық зардап шегуде. Алайда Ресейдің қорғаныс министрлігі бұл хабарлама шындыққа жанаспайды дейді. Подразделения вооруженных сил Украины. Украинаның қарулы күштері Донбас аумағында қалаларда оқ атуды жалғастыруда. Донецк және Луганск халық республикаларында бейбіт тұрғындар арасында құрбан болғандар бар. Ресей Федерациясының қарулы күштері Украинаның қалаларына зымыран, авиация немесе артиллерия шабуылдарын жасамайды. Біріккен ұлттар ұйымы орын алған жағдайға байланысты Ресей президенті әскерлерді кері қайтаруға шақырған еді. Ал Венгрия, Польша, Ұлыбритания мен ақш елдері Украинаны қолдайтындарын мәлімдеуде. Бұл ретте НАТО-да өз ұстанымын білдірді. Мен Ресейдің Украинаға негізсіз шабуылын үзілді-кесілді айыптаймын. Бұл халықаралық құқықты өрескел бұзу және евроатлантикалық қауіпсіздікке үлкен қауіп. Ресейді дереу әскери әрекетін тоқтатуға, Украинаның егемендігі мен аумақтық тұтастығын құрметтеуге шақырамын. Бүгінде Украинада 1630 отандасымыз тұрып жатыр. Қазір ондағы біздің елшілік қазақстандықтарды елге көшіруге дайындауда. Бұл туралы мемлекетіміздің сыртқы істер министрлігі мәлімдеді. Сондай-ақ министрлік Украина мен әуе хабарлама уақытша тоқтағанын да мәлімдеді. Толық ақпарат алу үшін қазақстандықтар арнайы құрылған сенім телефонына хабарласа алады. Байланыс орталығы 5 наурызға дейін сағат 9:00-ден 18:30-ға дейін жұмыс істейді. Аяулым Көлжігіт, Мақсат Күнібеков, Алматы телеарнасы. Ресейге салынып жатқан санкциялар Қазақстанның экономикасына да әсер етіп отыр. Себебі бүгіннің өзінде елдің қор биржасында доллар бағамы шарықтап кетті. Сәт сайын өзгеріп отырған валюта құны орташа көрсеткішпен айтсақ 466 теңгенің айналасында. Ел экономикасына сыртқы күштерден өзгеріс сиынып отырғанда мамандар не дейді? Жалпы баға қашан тұрақталады? Мадина оқас біліп қайтты. Түске дейін ұлттық банк базалық мөлшерлемені плюс-минус бір тармақтағы пайыздық дәлізімен 13,5% деңгейінде белгілеу туралы кезектен тыс шешім қабылдаған еді. Айта кету керек, қазір нарықтағы Ресей компанияларының да акциялары біршама түскен. Ал бүгін Ресей банкі қаржылық нарықта ахуалды тұрақтандыру үшін валюталық интервенция жасады. Жоғарыда айтқанымыздай ұлттық банк пайыздық мөлшерлемені бірден 2,125 пунктіге көтерді. Ал оның артуы экономиканың негізгі қозғаушы күші болып отырған бизнеске де әсер етпек. Сарапшылар бұл ретте кәсіпті әсіресе іскерлік ортаны қаржыландыру мүлде жайында қалуы мүмкін деп қауіптенеді. Себебі елде болып жатқан қаржылық өзгерістердің экономикаға теріс ықпал етуі бек мүмкін. Егер де тура рубльмен шағып есептейтін болсақ, онда теңгеміз бүгінгі күннің өзінде 500-дің үстіне шығып кететін еді. Бірақ та біз белгілі дәрежеде қатты рубльмен тең дәрежеде байланысты емес екенін көрсетті деп айтуға болады. Құнсызданды, бірақ өте қатты рубльдің дәрежесінде емес. Ал енді алдағы ол келешекте қандай болатындығы, ол сол жағдайдың қалай өрбейтініне байланысты деп атап өткім келеді. Бүгін сағат 1-дегі ақпар бойынша ұлттық банк 104 миллион долларға, ал жалпы апта бойында 137 миллион долларға интервенция жасады. Бірақ әзірге бұдан баға тұрақтала қойған жоқ. Ал егер Ресейге Еуропа тарапынан әлі де санкция салынатын болса, көрші мемлекеттің валютасы құлдырайды. Сарапшылар бұдан Қазақстанның алтын валюта резерв қоры азайып, отандық өндіріс тұралауы мүмкін деген болжам жасап отыр. Кеше ғана 440 болды. Бүгін 470. Ар жағы бер жағы болып тұр. Ертең қалай болатын белгісіз. Алатын товарымыз, тамағымыз, энергоресурстарымыз бәрі қымбаттайды. Сондықтан өмір қымбаттайды деген сөз ол жақсылық емес. Бәрі ажиотаж болып отыр, доғармен. Енді жан жақта күйлер сата алмай жатыр, күйлер алмай жатыр. Мысалы біздер қазір сата алмай жатырмыз доғарды. Теңге жоқ дейді. Қазақстан қор биржасының өкілдері ұлттық валютаға сыртқы факторлар әсер етіп отырғандықтан, ендігіде теңге бағамы қанша болатынын айту қиын дейді. Ал әзірге айырмашылық біршама сақталып отыр. Айта кету керек, ел үкіметі мен ұлттық банк бұған дейін қаржы мекемелеріндегі депозиттік салымдарға 10% мөлшерінде өтемақы төленетінін де жеткізген еді. Мадина Оқас, Санғали Мұңайтпасов, Ялқын Жанашымжанов, Алматы телеарнасы. Өтеле алым азық-түлік қауіпсіздігіне кері әсерін тигізбейді. Ол туралы индустрия және инфрақұрылымдық даму вице-министрі Марат Қарабаев мәлімдеді. Сөзінше, кейбір қоғам белсенділерінің өтеле алым азық-түлік қауіпсіздігіне де кері әсерін тигізеді деген сөзі шындыққа жанаспайды. Қайта ауыл шаруашылығы техникаларын шығаратын зауыттар отандық болса, азық-түлік қауіпсіздігі қамтамасыз етіледі. Ал шетелдік зауыттар келгеннен кейін еліміздің түкпір-түкпірінде қызмет көрсету орталықтары ашылып жатыр дейді. Сонымен қатар ол ауыл шаруашылығы техникасы бағасының қымбаттауына өтеле алымның қатысы жоқ деп отыр.
Birinci en aldımen statistikaya jügündünük. Bıltır elimizde kançalıkta traktör және комбайн сатылған болса, соның 89% отандық өндірушілердің тракторы. Яғни ауыл шаруашылығында осы трактор және комбайн сатып алған 89% кәсіпкер утилизациялық алым төлемеді. Бұл ресми дерек, ресми статистика. Бұдан бөлек индустрия және инфрақұрылымдық даму вице-министрі жарнасыз автонесие құны 10 миллион теңгеден аспайтын көліктерге ғана арналған деген ақпаратты да жоққа шығарды. Сонымен қатар жаңа автонесие бағдарламасы автомобильдің тек 2-3 моделіне берілетіндігі туралы тараған қауесеттің шындыққа жанаспайтынын жеткізді. Кеше біз мына 4%-лық жеңілдетілген кредит береміз дегенде, міне, таңертең көрдік, ойбай, ол кредит тек қана белгілі бір модельдерге ғана берер екен, өйткен белгілі модельдердің сомасы 10 миллионнан аспайды деп. Бұл да таратылып жатқан фейк ақпарат. Ол машиненің құнына байланысты емес, ол берілетін кредитке байланысты. Яғни 10 миллион теңгеге дейін кредит беріледі. Егер машиненің құны соның ішінде болатын болса, сіз оны емін-еркін аласыз. Ал егер алып жатқан машинеңіздің құны одан қымбат болатын болса, сіз 10 миллионнан қымбат, жа үстінен қымбат болып тұрған 1 миллион болса, 2 миллион өз қалтаңыздан төлейсіз. Сенатта балаларды қорлағаны үшін жауапкершілікті күшейту ұсынылды. Депутат Рысқали Әбдікеров өзінің депутаттық сауалында көңіл көншітпейтін статистика мәлімді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының деректері бойынша соңғы 5 жылда Қазақстан өз-өзіне қол жұмсау деңгейі бойынша әлем елдерінің ондығына кіріпті. Депутаттың айтуынша, интернетте тек қана өлімді жарнамалап балаларға ауыр зардап тигізетін сайттар да жеткілікті. Сол себепті ол әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекске буллинг, кибербуллинг немесе құдалауға ұшыраған балалар туралы уәкілетті органдарға дер кезінде хабарламаған білім беру ұйымының басшысы үшін жауапкершілік енгізуді ұсынды. Сенат депутаты Рысқали Әбдікеров үкімет назарын балалар мен жасөспірімдер арасындағы суицид проблемасына аударды. Оның айтуынша, бүгінде балалар мен жасөспірімдердің әлеуметтік, рухани, физиологиялық болмыстық дамуына тұрақты көңіл бөлініп келсе де, кейінгі жылдары өз-өзіне қол жұмсау оқиғалары белең алған. Ішкі істер министрлігінің деректері де елімізде бұл келеңсіз үрдістің өсуін көрсетіп отыр. Мысалы, жасөспірімдер арасында 20-шы жылы 143 суицид оқиғасы, 306 суицид жасау әрекеті орын алған болса, 2021 жылы бұл көрсеткіш өсіп, 175 суицид оқиғасы, 375 суицид жасау әрекеті тіркелген. Ғалымдар мен сарапшылардың соңғы зерттеу қорытындыларына қарағанда, жасөспірімдердің 17% мектепте айына бір немесе бірнеше рет қысымға ұшырайды екен. Ал сенатор Ерік Сұлтанов елімізде арнайы экономикалық аймақтар аумағының 60%-ның бос тұрғанын айтып, оның тиімділігі төмен деңгейде қалып отырғанын жеткізді. Депутат инвестиция мен жаңа технология тартуға арналған тиімді алаңдардың бірі осы аймақ болуы тиіс екенін алға тартты. Іс-қимылдардың жауаптылығы мен келісімділігін арттыру мақсатында жергілікті атқарушы органдар бірыңғай үйлестіру орталығы және басқарушы компаниялар арасындағы арнайы экономикалық аймақтарға әлеуетті инвесторлар тарту бөлігінде функциялардың қайталануын болдырмауға бағытталған жедел шаралар қабылдауыңызды сұраймыз. Сенатор Әли Бектаев өз кезегінде елімізге жылына 230 мың тоннадан астам бау-бақша өнімдері шеттен әкелінетінін айтып, жеміс-жидек бағасына делдалдар қалай ықпал етіп отырғанын жеткізді. Мысалы, әр келісі 150 теңгеге сатылған алма делдалдар арқылы бөлшек саудада 480-500 теңгеге өткізіліп жатыр. Яғни бау мен базар арасындағы баға айырмашылығы 3,5 есе. Осы орайда сенатор тиісті шаралар қабылдауды ұсынды. Біз әлі де импортқа тәуелдіміз. Елімізге жылына 230 мың тоннадан астам бау-бақша өнімдері шеттен әкелінеді. Біздің нарығымызға көршілес Өзбекстан, Қырғызстанды айтпағанда, Түркия, Польша, Белоруссия, Молдова, Әзербайджан, Қытай, Иран мемлекеттерінен жеміс-жидек тасымалданады. Олардың ішінде ГМО өнімдері де жоқ емес. Тіпті Ауғанстаннан жылына 2 мың тонна жүзім сатып аламыз. Сенат депутаттары энергетика саласындағы олигополияға наразы екенін де айтты. Сондай-ақ Самұрық Энерго мен Кегок компанияларын энергетика министрлігінің қарамағына беруді және бірыңғай сатып алушы жүйесіне көшуді ұсынды. Қалымқас Нысанбай, Данияр Омар, Ринат Төтеев, Алматы телеарнасы, Нұр-Сұлтан. Қаржы жымқырудың түрлі схемасы жергілікті басқару органдарына бастап, аудандық облыстық дәрежеге дейіндік кеткен. Белгілі саясаттанушы Айдос Сарым ел президентінің олигополияға қатысты берген сұхбатына осылай пікір білдірді. Сөзінше, мұндай жүйені жою керек. Мемлекет басшысы бұл бастаманы дер кезінде көтеріп отыр дейді.
схеманы ойлап тапқыш. Бізде жандардың саны аз емес. Аудан дәрежесінде, облыс дәрежесінде, қала дәрежесінде. Мінекей, оны ашудың бір жолы қаржының ашықтығы, жобалардың ашықтығы. Сонда көріп отырамыз. Мінекей, бір бизнес арасында 2-3 қосылып алған дүниелер бар. Соларды алып тастау, соларды шегеру, олай айналып кеңгізді. Бағаның төмендеуіне, сервистің жақсаруына басқасын алып келуі тиіс деп ойлаймын. Ал қоғам қайраткері Кенжехан Матыжанов қаңтар оқиғасы байлар мен кедейлер арасы алшақтап кеткендігін көрсетті дейді. Байлық пен билікке ғана бас иетін халыққа айналып барамыз. Сондықтан рухани құндылықтарды қайта қалпына келтіру маңызды деген ой қосты. Нәпсісіне ие болмаған адам аш көз болады. Ал аш көздіктің ақыры неге алып келеді? Ол жаңағы бүкіл байлықты бір қолдың астына жинауға алып келеді. Сондықтан дағы әлеуметтік теңдік, әлеуметтік мүмкіндіктердің бірдей болуы, бұл барлық қоғамға тән дүние болу керек. Құрметті көрермен, жаңалықтардың екінші жартысында көретіндеріңіз. Қаңтар оқиғасы кезінде шеруге қосылудан бас тартқан алматылықты өртеп жіберген, бұл туралы халықаралық заңгерлер компаниясының мамандары айтты. Алматыда мәжіліс депутаттары қаңтарда зардап шеккен кәсіп иелерімен кездесті. Мәселе қашан шешілетіні беймәлім. Алдымен бізге мына жерді қалпына келтіре беруге болады деген рұқсат құжаты қажет. Биыл ағартушы ғалым Ахмет Байтұрсынұлының туғанына 150 жыл. Мерейтойға орай Алматыда ұлт ұстазы кітабының тұсаукесері өтті. Ақпарат легін одындар тізбектейміз. Қаңтар оқиғасы кезінде шеруге қосылудан бас тартқан алматылықты өртеп жіберген. Бұл туралы халықаралық заңгерлер компаниясының мамандары айтты. Алайда марқұмның жақындары заңға жүгінуден бас тартып отырған көрінеді. Одан бөлек қаңтар оқиғасында 12 жастағы бала басына оқ тиіп көз жұмды. Қайғыдан қан жұтқан ана зарын әріптесім Оразай Нұртай тыңдап қайтты. Қаңтардың 5-і Сұлтан кешкі уақытта анасымен дүкенге шыққан. Жол ортасында оқ қашып мерт болған. Анасының сөзінше оқ ұлының басына тиген. Көз алдымда өлді балам. Жүр кеттік деп мына нелерді естігенде, атып жатқанын көргенімде кеттік деп бүйтіп айтып нетіп едім, сол жерде құлады балам. Құлағанда бүйтіп шалынып құлады ма деп ойлап едім, басынан бір кезде қан кетті. Сол кезде түсіндім басынан оқ тиіп өліп жатқанын. Бұл қаңтар оқиғасында оқ қашқан Сұлтанның соңғы бейне жазбасы. Анасы 12 жастағы баласы белсенді оқушы, футбол десе ішкен асын жерге қоятын, бауырларына қамқор еді дейді. Сұлтан үйдің ортаншылы, оның бір ағасы мен екі іні қарындасы бар. Бәрі де кәмелет жасына толмағандар. Ең кішкентай ұлым онша көп нәрсені біле қоймайды, ол 4-те ғой, сонда да кейде сұрап қалады. Сұлтан қашан келеді, мама қашан қайтып келеді деп сұрайды. Енді ең қиын мен қызыма да болған сияқты, өйткені ол екеуі өте қатты бір-біріне жақын болатын. Қызым әлі де сенбейді, сұрайды кейде, мама қазір Сұлтан сұрады, оянса ше дейді. Қайтып шығады ана жақтан деп сұрайды. Қызыма ауыр, сұсын үлкен ұлыма да ауыр болып жатыр, өте қатты. Қаңтар айының басында еліміздің бірнеше аймағында болған митингі кей қалада қан төгіске ұласты. Сол сәтте жаға ұстатарлық жағдайлар да болған. Заңгерлер Алматыдағы жаппай тәртіпсіздік кезінде ер адамның денесін күйік шалып көз жұмғанын айтты. Алайда оның жақындары заңға жүгінуден бас тартып отыр екен. Митинг уақытында осы алдынан бір топ кісі шығып митингіге жүр дегенде ол бармай қойған дейді. Енді өзінің айтуынша сосын өртеп жіберді дейді оны. Жаңағындай. Бағана қалдына шыққан бір топ? Иә, өртеп жіберді дейді жаңағы. Үстіне бензин шашып, спичка лақтырып өртеп жіберді деп естідім. Енді алайда нақты өзім ол істі жүргізбегендіктен енді ол туған әпкесінің айтуынша оның өзінің баласы әйелі бар екен жесір қалды деп айтып отыр. Алматы қалалық полиция департаментінің бастығы Қанат Таймерденов 16 қаңтар күнгі брифинг кезінде Алматыда 149 азамат опат болды. Құқық қорғау органдары арасында 11 адам қаза тапты деп мәлімдеген. Ресми деректерде қаңтар оқиғасында жалпы саны 227 адам көз жұмды делінген. Оразай Нұртай, Мұрат Тайжан, Алматы телеарнасы. Еліміздің парламент мәжілісінің депутаттары қаңтар оқиғасында зардап шеккен кәсіпкерлермен кездесті. Атқамінерлер қомақты шығынға батқан учаскеде болып, кәсіпкерлердің бүгінгі жай күйімен танысты. Жағдайда көзімен көрген депутаттар жауаптыларға қандай тапсырмалар жүктеді. Толығырақ тілші тарқатады.
Да нигде ничего не двигается. Вот я уборку навести не могу. Вы посмотрите, что творится. Төзімі таусылған кәсіпкерлер бүгін бизнес нысандарын аралаған депутаттарға өз базналарын айтты. 500 шаршы метр учаскені 6 кәсіп иесіне жалға беріп отырған бұл азамат қаңтар оқиғасы салдарынан келген шығынның өтемақысын әлі ала алмай әлек. Сөздерінше нақты бір алгоритм жоқ. Белгісіздіктен шаршадық дейді. 7 дней, 10 дней. Ең болмаса нақты уақытын айтса екен дейміз. Неге 7 күн немесе 10 күн күтіңіз демейді? Сонда біз балашағамызды қалай, немен асырайтынымызды біліп отыратын едік. Мәселе қашан шешілетіні беймәлім. Алдымен бізге мына жерді қалпына келтіре беруге болады деген рұқсат құжаты қажет. Әрі қарайғы әрекетімізге қатысты нақты алгоритм керек. Бірнеше рет тиісті сараптама да алынған екен. Сонда да кеткен шығынды дәл есептеу мүмкін болмай отыр дейді аумақ иесі. Ал өзі келтірілген зақым сомасы 100 миллион теңгеден аз болмайды деп топшылайды. Дүрбелең кезінде мына техникалық жөндеу орталығында 9 автокөлік болған. Бұзақы топ ғимараттармен қоса машиналарды да өртеп жағып жіберіпті. Содан бері 2 айға жуық уақыт өтсе де мұндағы кәсіпкерлер көліктерді утилизацияға өткізе алмай отырмыз дейді. Белгілі болғандай, бұл жерді жалғалып отырған субъектілерге 40 миллион теңге көлемінде тауар мен материалдық шығын төленген. Ақша алдағы жұмыс күндері түседі деп сендірді жауаптылар. Ал ғимараттар қалпына келтіруге жарамайтын болғандықтан оны қайта салу керек. Нәтиженің созбаққа салынуына да осы себеп болып отырған сыңайлы. Десе де депутаттар аумақты ретке келтіру уақытын нақты анықтап беруді жергілікті әкімдікке тапсырды. Аудан әкімімен келістік. Аудан әкімі бүгін бәрін есептеп, жиналыс өткізіп, әр қызметтер қандай кезекпен, қандай мерзімде тексеру жұмыстарын, экспертизасын, қажетті құжаттарын береді деген нақты қағаз береді. Соның ішінде жазылып тұрады. Мінекей, ертеңге дейін осындай, осындай, осындай деген. Есесіне мына бизнес иесінің нақты мүмкіндігі пайда болады жоспарлауға. Тағы да мына жерде магазин бар, все для автомаляры деген, ол басқа бөлек ИП. Сол кісінің ИП-сі жаңағыдай судья экспертизадан тіркеліп, енді ол кісі де құжаттарымен инфокизетқа загрузка жасап, содан кейін өзінің ақшасын ала алады. Зардап шеккен кәсіпкерлермен кездескен атқамінерлер бұл мәселелерді өз бақылауында ұстайтынын айтты. Сондай-ақ депутаттар әкімдіктің жұмысын қатаң қадағалайтындарын, берілген міндеттемелер дұрыс орындалмаса жауаптыларды жазалауға тура келетінін ескертті. Наскен Еркін, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы. Биыл ағартушы ғалым Ахмет Байтұрсынұлының туғанына 150 жыл. Мерейтой қарсаңында бүгін ұлт ұстазы кітабының тұсаукесері өтіп, туынды көпшілікке жол тартты. Жинақта ахаңның өмірі мен шығармашылығынан бөлек ақындық сыншылдығымен өзіне әсер еткен тұлғалар жайлы қозғалады. Сондай-ақ екі тараудан тұратын кітапқа Байтұрсынұлы туралы шетелдік ғалымдардың ой пікірі мен Ахмет танушылардың еңбегі де топтастырылып отыр. Ахмет өскен ақындық орта деген 2004 жылы кітабын жарық көрген. Ал мына бір күнде жазылатын нәрсеміз қой кітап деген. Сол кезден бастап мен материалдар жаздым. Мысалы осы кітапқа дейін мен 56 мақала шығарған екен. Соларды іріктеп қайттан қарап бір кітапқа басына бір кітапқа қосты бәрін. Аталған кітаптың жарыққа шығуына Алматы қаласы әкімдігі мен түркі мәдениет халықаралық ұйымы тікелей қолдау білдіріп отыр. Айта кетейік, Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдық мерейтойы Анкара мен Стамбул төріндегі ғылыми мәдени конференциядан басталған еді. Ұлт ұстазы кітабының жарыққа шығуы да осы айтулы датада жүзеге асқан басты жоспарлардың бірі болып отыр. Ахаңды түрік дүниесі білет. Түрік дүниесі көп жылдары зерттеп жүр. Бірақ менің ойымша біз әлі дұрыстап тереңнен таныстыра алмадық. Сондықтан әлі алдымызда жұмыс көп. Серікбай Оспанов ел арасынан архивтерден тірнектеп жинап Ахмет Байтұрсынұлы туралы деректердің негізінде осындай бір өте керекті өте жақсы кітапты жазып шығарған. Бүгін Әбілхан Қастеев атындағы ұлттық өнер музейінде Олжас Сүлейменов арт альбомының тұсаукесер рәсімі өтті. Түрксой ұйымының бастамасымен жарық көрген бұл туынды ақынның 85 жылдығына орай шығарылған. Онда Олжас Сүлейменовтің өлеңдерінен әсер алған түркі әлемі суретшілерінің еңбектері бейнеленген. Айта кету керек, Түрксой ұйымы бұған дейін осыған ұқсас Абай, Үш арыс, Шыңғыс Айтматов кітаптарын да шығарған еді.
сближать культуры. Түрлі мәдениет пен халықты жақындастыру өте маңызды. Сонда ғана әлемде бейбітшілік болады. Бүгінде мәдениетте жақындасуының халықаралық 10 жылдығының да аяқталып қалғанын көріп отырмыз. Әлемде бірлікті ту ететін осындай бастамалар көп болуы тиіс. Көрнекті композитор Кенжебек Күмісбековтің туғанына 95 жыл толуына орай Жамбыл атындағы мемлекеттік филармонияда еске алу кеші өтті. Дала сыры деп халық әртісінің төл туындысымен аталған мәдени кеште отырар сазы оркестрі өнер көрсетті. Күбірлеген күйден бөлек көпшілікке Кенжебек Күмісбековтің композиторлығымен жазылған бірқатар әнді тыңдаудың да реті түсті. Егер біз айтатын болсақ, Құрманғазы оркестрінің өзінде осының бір 4-5 концертке жететін шығармасы бар. Енді біз мына отырасыз оркестрмен де осы Нұрағаның уақытында бірге қызметтес болып көптеген шығармалар осы оркестрге де арнайы жазып жалпы басқа шығармаларын осы оркестр лайықтап сөйтіп біздің репертуарды кеңейтті. Концерттің дала сыры деп аталуы да тегін емес. Композитордың халық музыкасын көркем өнермен ұштастырған бұл симфониялық дастана оның шоқтығы биік шығармаларының бірі саналады. Көз тірісінде замандастары Қазақтың Бетховені деп атап кеткен өнер иесінің есімі осылайша кеше тағы бір мәрте жаңғырды. Садық Мұхамеджановтар замандас болған барлығы енді емінгі. Сол кездегі, соның ішіндегі бірегейі, оның Кенжебек Күмісбековтің ерекшелігі бұл ұлттық нақышты бойына мол сіңірген адам. Жетім көрсең жебей жүр. Бүгін Алматыда жанұя балалар үйі тәрбиеленушілерінің арасында ұлттық ойын түрлерінен жарыс өтті. Сағадат Батыр клубы ұйымдастырған шараға джиу-джитсу мен греплингтен әлем чемпиондары және белгілі спортшылар қатысып, шеберлік сағатын өткізді. Әріптесім Мерей Қанапиян жалғастырады. Жарысты жаттығудан бастаған жас спортшылар алдымен асық ойнап арқан тартысты. Кейін ұйымдастырушылар садақ атудан сайыс өткізіп, ұлттық ойындардың қыр-сырын үйретті. Шараның негізгі мақсаты да жастар арасындағы бұқаралық спортты дамытып, салауатты өмір салтын насихаттау. Садақ ату Қазақтың қанында бар ұлттық ойындардың бірі. Бұл спортты құрылғы адамды мергендікке, шыдамдылыққа тәрбиелеп, сымбатты дене бітімін қалыптастырады. Шараға белгілі спортшылар мен блогерлер де келді. Олардың арасында аралас шекпе-жектен үш дүркін әлем чемпионы Ардақ Назаров бар. Оның айтуынша ата-анасынсыз қалған балалар спортшы болғысы келсе бетінен қақпай керісінше белін буып қолдау көрсету керек. Балалардың көзіндегі қуанышты көрген кезде жүрегін қуанады екен. Өйткені жерде бір жетім қуанса көкте мың періште қуанады дейді. Сондықтан бүгінгі шараның берері өте мол, өйткені бұл балалар өте талап мен таланты мол балалар ғой. Біз оларды қоғамнан ерекшелеп, оларды бөлек үйде ұстағаннан ештеңе ұмытпаймыз. Одан бөлек шараға джиу-джитсудан жасөспірімдер арасында 4 дүркін әлем чемпионы атанған Жібек Құлымбетова мен басқа да спортшылар балаларға жекпе-жек түрлерінен шеберлік сағатын өткізіп, әдіс тәсілдерін бөлісті. Уақытта Алматы Опен деген Алматы қаласында креплинг Аигадан халықаралық жарыс өтеді. Сол жарысқа осы жанұяның балалары қатысатын болады Алла қаласа. Сол жарысқа дайындық, ол жарыс 5 наурыз өтеді. Ұйымдастырушылар алдағы уақытта мұнымен шектелмей балаларды табиғат аясына апарып атқа мінгізуді жоспарлап отыр. Мерей Қанапиянов, Мирам Исабеков, Алматы телеарнасы. Құрметті көрермен, бүгінге келіп түскен ақпарат легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Аман сау болыңыздар. Қайраттарыңыз қажымасын.